Қостанай облысында биылғы тасқын 28 жол асты су ағарын бұзып кеткен. Салдарынан кейбір елді мекендерге көлік қатынау қиындады. Ал Герцен ауылындағы негізгі бөгет 7 жыл бұрын бұзылған екен. Жергілікті тұрғындар содан бері жол азабын тартып келді. Дегенмен елдің үміті ақталды. Гидротехникалық нысанның құрылысы осы айда аяқталатын болды. Герцен ауылы өзі ойпан жерде орналасқан, сондықтан көктем сайын жан-жақтан ағылған су осы арадағы сай-саланы толтырып ауылға жайылады. Тұрғындар жылда жалғыз өткелді өздері жамап жасқағанмен, ол қатты тасқынға шыдас бермейді. Сосын жер кеуіп су тартылғанша қатынас үзіледі. Мынау жаяу жүргінші көпірі көктемгі тасқын кезінде ауылды сыртқа әлеммен байланыстыратын жалғыз жол. Әдетте тұрғындар жағалауда көліктерін тастап, өз жандарын шүберекке түйіп осы көпірмен өтеді екен. Өткен жылы қатты тасқын бұл көпірді де бұзып кеткен. Жергілікті тұрғындар биыл өз күштерімен қайта орнатыпты. 2023 году этот мост тоже смыло. Былтыр бұл көпірімізді де бұзып кетіп, тіптен ешқайда шыға алмадық. Шамамен екі аптадай тасқын су құрсауында қалдық. Айналма дала жолының азабы көп. Жаңбыр жауса ми батпаққа айналып, қыста қар басып қалады. Сондықтан жаңа бөгетті біз асыға күттік. Анығында гидротехникалық нысан құрылысы былтыр қыркүйекте басталған, жыл соңына дейін бітуі тиіс еді. Бірақ мердігердің айтуынша өзен арнасы сазды, жерасты суы жақын болғандықтан бағана тіреуіштерді қағу мүмкін болмаған. Сондықтан биыл арнаны басқа жағынан қазып, бұрып алып келуге тура келген. Бұрынғы арна ол кішкене су көктемде қатты ағыс болғанда, ол кішкене ауыл жаққа қарай кететін. Сосын анау нелердің ауыл жаққа кетіп тұрып, анау бүкіл топырақтарын алып кететін ары қарай. Енді қазір олар міне бер жағынан жаңа су арнасын салтта, енді уже ол ауыл жаққа қартай бармайды бұл енді су. Бөгеттің құрылысына 108 миллион теңге жұмсалған. Осы айдың басынан негізгі күре жолға дейінгі 5 шақырым аралық қазір ашылды. Өткел астындағы су өткізгіш құбырдың диаметрі бұрынғыға қарағанда біршама кең және мығым. Тасқын суды қабылдауға дайын дейді аудан басшылары. Ауқымды жұмыс атқарылды. Топырақ қабатын нығыздау, су ағар құрылғыларын орнатып, оны бетонмен бекіту, одан кейін бөгеттің үстін жауып тегістеу. Мұның бәрі айтар ауызға оңай. Келесі кезеңде қиыршық тас төсеп, жолға орташа жөндеу жүргізсек отырмыз. Ал облыс аумағында биыл жол бойындағы 120 су өткізгіш құбыр жөнделіп ауыстырылған. Алдағы уақытта 495 су ағарды жаңарту мақсаты тұр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет.